Toyota компаниясы осы күндері Жапонияда өтіп жатқан Seatec технологиялық көрмесінде өзінің жаңа туындысын паш етті. Бұл Smart Insect атты бір орындық автокөлік. Автоконцерн өкілдерінің айтуынша, концепт-кар көлік ішіндегі болашақ электрондық жүйелердің үлгісі. Жаңа машинаға адам түрін тану жүйесі, қозғалыс сенсорлары мен дауыс пен басқару жүйесі орнатылған. Ал ең бастысы, автокөлік иесі оның орталық құлпы мен климат бақылау жүйесін өзінің смартфоны арқылы жүргізе алады. Бұдан бөлек, Smart Insect қызметтерінің көбін компьютермен де қадағалауға болады. Автомобильдерге соңғы технологияларды енгізудің арқасында біз адамға көліктің мүмкіндіктерін мейлінше арттырмақпыз. Меніңше машина адам үшін үй жануары немесе достың рөлінде атқара алады. Темір тұлпарыңыз ойыңыздағыны бір қимылмен түсініп тұрса, керемет емес пе?